Ал Украинада өткен президенттік сайлауда дауыстардың 80%-дан астамы есептелді. Миллиардер Петр Порошенко әлі де алда келеді. Ол үшін сайлаушылардың 54% дауыс берген. Ал басты бақталасы Юлия Тимошенко 13.16% дауыс жинаған. Егер бұл нәтиже айтарлықтай өзгермесе, шоколад алпауыты Петр Порошенко бірінші айналымнан кейін-ақ елді басқаруы мүмкін. Баспасөз мәслихатын өткізген Петр Порошенко билік басындағы алғашқы қадамдары қандай болатынын мәлімдеді. Бұл елде бейбітшілік орнату, жемқорлықпен күресу, ал сыртқы саясатта еуроодақпен жақындасу болмақ. Порошенко Қазақстан халқы және оның басшысы Нұрсұлтан Назарбаевқа деген жылы лебізінде жеткізіп үлгерді. Ол біздің арнаға берген эксклюзивті сұхбаты кезінде Украина мен Қазақстан қарым-қатынасы қай сала бойынша қарқынды жүргізілгені тиімді екенін айтты. Мен Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевты өте құрметтеймін. Екі жақты қатынастарымыздың жан-жақты тәжірибесі бар. Және осы қатынастарымызды әрі дамытуда мүмкіндігіміз зор деп санаймын. Экспортты арттыру, өзара сауда-саттықты дамыту, қауіпсіздігімізді бірлесіп қамтамасыз ету мәселелерін талқылау қажет.